Қазақстан Республикасының ұлттық музейінде мәдениет қайраткері төсбелгісімен ерен еңбегі үшін медальмен марапатталған суретші Еркін Нұрасқанның шарайына атты жеке көрмесі ашылды. Экспозицияда суретшінің жүзге тарта карикатура жанрындағы жұмысы қойылды. Шарждарда мәдениет және өнер қайраткерлерін, саясаткерлерді, өзге де танымал тұлғаларды көруге болады. Ұлттық музей республикамыздың соған шарайынан көрмемді ашып отырым. Ол үлкен мәртебе деп есептеймін өзіме. Ал енді бұнда менің шарайна деп аталған мына қоғамдың кең көрсететін шарайна деген үлкен айна ғой, сол кең көрсететін шығармалар, карикатуралық шығармалар болуға тиіс. Сондықтан соған сондай мақсатпен сондай мына қоғамның жаңағы жақсылықтарынан өз кемшіліктерін де көрсететін шығармалар бар. Еркін Нұрасқан Қазақстан бейнелі өнерінде шар жанрындағы сирек кездесетін суретшілердің бірі. Ол бірқатар қазақстандық баспаларда суретші, редактор қызметтерін, Әбілхан Қастеев музей үйінің директоры сияқты жауапты қызметтерді атқарған. Әр жылдары суретшінің ұлт пен рух атты мақалалар жинағы, кімге күлеміз сатиралық суреттер альбомы, ерліктің ерен тұлғасы, өз елім менің, өзегім менің кітаптары жарық көрді. Мемлекеттік қуыршақ театрында концерттік бағдарламадан тұратын қуыршақ думан қойылымы өтті. Кеште Украина, Армения, Ресей және Балтық жағалау мемлекеттерінің қуыршақ ұжымдары ұлттық билерін ұсынды. Режиссер этого спектакля изначально была... Бастапқыда бұл қойылымның режиссері Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Құралай Ешмұратова еді. Кейін бұл міндетті Қазақстанның халық әртісі Сұлтанғали Шүкіров атқарды. Ол бұл спектакльді көріп толықтырғысы келді. Осылайша спектакльге Майкл Джексон, Элтон Джон, Том Джонс сынды дүние жүзіне танымал жұлдыздар қосылды. Қуыршақтардың барлығы өздігінше айрықша және өзіне сай мінез құлқы бар. Театр актерлары қарамағындағы жұлдыздарға үлкен құрметпен қарайтындарын айтады. Марионетка. Қайсы болмасын, қуыршақ өзіне ерекше күтімді талап етеді. Мұнда актер де сымбатты, дене бітімі келіскен келбетті адам болу керек. Бізде таяқпен немесе планшетпен басқаруға болатын қуыршақтар бар. Олардың барлығына біз туған баламызға қарағандай күтіп бағамыз. Себебі біз олармен таңертеңнен кешке дейін жұмыс істейміз. Әр қимылдың нақты әрі үйлесімді шығуы басты міндет. Қуыршақ театрының артистері аталған концерттік бағдарламамен Қазақстанның барлық дерлік қалаларын аралаған. Сондай ақ Түркия, Болгария, Ресей елдеріне гастрольдермен барған. Театр репертуары таяуда ғана «Ромео мен Джульетта», «Ана жүрегі» сынды ересектерге арналған қойылымдармен толықты. Алдағы маусымның ашылуында театр Ұлы Абайдың 175 жылдығына арналған спектаклін ұсынбақ. Ресейдің мәдениет және ғылым орталығында башқұрт елінің мәдениетімен және тұрмыс тіршілігімен танысуға болады. Елорданың тұрғындары мен қонақтарына «Отан туралы махаббатпен» атты ауқымды көрме ашылды. Шара Башқұртстан Республикасының негізі қаланғанына 100 жыл толуына орай ұйымдастырылған. Экспозицияда ресейлік фотосуретші Людмила Камневаның еңбектері ұсынылған. Людмила Камнева Башқұртстанда дүниеге келген. Өзі орыстың қызы болса да отанының салты мен дәстүрлерін бойына сіңірген. Оның еңбектерінен мерген оқысы ұйымының садақшыларын көруге болады. Олар көне дәстүр түрін қайта жаңғырту жұмыстарымен айналысатын Башқұрт клубының мүшелері. Ал Людмила бізге оның бай ұлттық колоритін көрсеткісі келеді. Ақпузат этномәдени орталығының мүшелері меймандарға ұлттық тағамдарын ұсынып, Башқұрт елінің тұрмыста қолданатын бұйымдармен таныстырды. Айта кетейік, көрме Ресейдің мәдениет және ғылым орталығында 3 тамызға дейін жалғасады. Отан туралы махаббатпен сөйлеген суреттер көрмесінің ұйымдастырушылары қазақтар мен башқұрттардың тілінде, дәстүрлері мен тұрмыстағы бұйымдарда ұқсастықтың көп екенін айтады. Они занимаются. Мына суреттен мерген оқысы клубының мүшелерін көруге болады. Олар садақ ату спорт түрін жаңғыртумен айналысады. Клуб мүшелерінің дені жастар. Бұл бағыт Қазақстанда да жақсы дамығанын білеміз. Сондай ақ қазақтар мен башқұрттар көшпенді өмір сүру салтымен ұқсайтынын айтқым келеді. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 25 шілде күні елордалық қуыршақ театрында қайта оралған суперсі спектаклі өтеді. 26 шілде күні бункер артпанасында арман қойылымы ұсынылады. 26 шілде күні Астана опера театрында Астана операдағы музыкалық демалыс концерті өтеді.